11 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Сіздің әзілдесе білуіңіз, ақылдылығыңыз айналаңыздағы жандардың құрметіне ие болуға көмектеседі. Бірақ та бұл күні тексерілмеген деректерге сенуші болмаңыз. Торпақ. Бұл күні өз күшіңізбен қалауларыңызды бақылауда ұстамасаңыз, артық қыламын деп тыртықып қойыңыз мүмкін. Жаңа идеяларды кейінге қалдырып, бастаған істеріңізді аяғына дейін жеткізіңіз. Егер бұлай жасамасаңыз, ешқашанда бір шаруаны аяғына дейін жеткізбейсіз. Егіздер, бүгінгі күн сізге рухани және физикалық тұрғыда да дамуға мүмкіндік береді. Үлкен көлемдегі қаржының түсуі әбден мүмкін. Жұмысыңызда мәселелер туындамайды, жаңа шаруалардың қандай мүмкіндіктер беретінін аяқ астынан байқап қоятын боласыз. Шаян, өткеніңіз енді сізді мазаламайды. Қазір ойыңызды жинақтап, сізге алға жылжуға кедергі болып жатқан мәселелерді жоюға әрекет етуіңіз керек. Бір нәрсені қайталаудың қажеті жоқ. Бір нәрсе өзгерсеңіз, барлығы да өзгеретін естен шығармаңыз. Арыстан, өміріңізде қандай да бір өзгерістің орын алу ықтималдығы өте жоғары. Кез келген өзгеріс жақсы нәрсеге жол ашатынын ұмытпаңыз. Егер материалдық жағдайыңызды жақсартқыңыз келсе, нақты жоспар құрып, қиял мен бос әурешіліктерден аулақ болыңыз. Бекеш, шаруаларыңызда сәттілікке жетуге мүмкіндігіңіз зор. Тек маңызды шаруаларға ғана көңіл бөліп, нәтиже шықпайынша тоқтамаңыз. Бүгін сіз жақсы жұмыс жасап, материалдық жағдайыңызды жақсарта аласыз. Таразы, қазіргі уақытта сізге барлығының көңілі толмайтындай болып көрінеді. Бұның барлығы жай сіздің ойыңыз ғана. Көзіңізді ашып қараңыз. Түсіп жатқан жаңа ұсыныстарды асықпай, мұқият тексеріп алыңыз. Саршаян, өзіңізге жауапкершіліктерді алғыңыз келмейді ғой, бірақ мұныңыздан түк шықпайды, себебі сіз кейбір шаруаларды бастап қойған кезде, сонымен қатар сізге кейбір шаруаларды аманат етіп тапсырған кезде де мойныңызға жауапкершілік алғансыз. Бұл күні әріптестеріңізбен, серіктестеріңізбен қарым-қатынастарды жақсартуға тырысыңыз. Мерген, сіз барлық кедергі жасап тұрған проблемаларды шешіп, алға сенімді жүруге мықты жоспар қоя аласыз. Бастысы, өмірге шынайы көзбен қараңыз. Кешкі уақытқа дейін тұрмыстық, жеке өміріңіздегі проблемаларды шешуіңіз керек. Тәуешкі, жұмыстан қорқпайтын белгі өкілдерін жұлдыздар қолдағалы тұр. Бұл күнді аяқсыз қалған шаруаларды атқаруға тырысыңыз. Сонымен қатар, қай жерде қателіктер жібергеніңізді байқап, қаржылық жағдайыңызды жақсартудың тәсілдерінде табатын боласыз. Соқұйғыш, уайымға салудың еш қажеті жоқ, себебі барлық нәрсе өз ретімен дұрыс орындалып жатыр. Маңызды шешімдер қабылдауға асықпағаныңыз жөн, жеті рет өлшеп, бір рет кесіңіз. Оның үстіне асығуға да себеп жоқ екенін ұмытпаңыз. Балықтар, басты назарды идеяларыңыз бен жоспарларыңыздың орындалуын аударыңыз. Күннің екінші жартысынан бастап еңбек етуіңіз керек. Қаншалықты белсенді болсаңыз, соншалықты нәтиже де сіздің еңбегіңіздің көрсеткіші болмақ. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.